Биік жұптарының бірі Асхат Маймиров пен Светлана Айтбаева. Жобамыздағы ең әдеп. Өткен бағдарламада біз той жыры әнін орындадық. Сіздер осы бір орында тұрып қана, жайлар бір тербетіліп қана ән айтасыздар. Билеу білмейсіздер ме деген сияқты. Сондықтан осы бір стереотипті сындырып, бұзу керек болды. Біздің билегеніміз ескеріліп, барлық айтып жатыр. Жақсы болуы әрине той жырының әнінің арқасында. 10 жұп қосылған кезде әрине бір сайыстың атмосферасы пайда болды. Енді келесі тақырып махаббат әндері. Бұл жерде біз өнерге деген махаббатты көрсеткіміз келеді. Себебі біз алып отырған шығарма өнердің ең биік әдемі туындыларының бірі. Нотр-Дам де Пари әлемге танымал мюзиклінің Квазимодо мен Эсмеральданың махаббат дуэтін француз тілінде айтқымыз келіп отыр. Квазимодо мен Эсмеральданың дуэтін айтуға себепкер болған ол Димаш. Мынау музыкалық трактовкасын жасап берген Димаш әзірлігі аясында үш рет кездестік біз Димашпен. Бүкіл кейіпкерлердің арияларын жатқа білетін таңғалдырды. Эсмеральданың бейнесі маған келмейтін сияқты, бірақ дегенмен бір енді көресіздер. Мен жасыратын жоқ, көрермендердің алдында қысылып тұрмын, және Димаштың алдында емтихандап сұрайын деп тұрмын. Қайда жүрсің, Эсмеральда? Неге менен тығылдың? Үш күн бойы өзіңді іздеп, таба алмадым, түңілдім. Торда отырған бейшара қыз. Ұша алар ма қайтадан? Қорлық көрген бала байғыз. Сүйе алар ма қайтадан? Квазимода, қоңыраушым. Қайда алыстап кеттің менен, кел де мені дардан құтқар, босатып ал түрмеден. Лизозу көң меден кәжі, певі тілін көх бұли. Лизым фон келін ұтқажы, Певі тілін көх емей. Жүті көмі өмні ғондәлі, Жағиве әдек лөпғанды, Жүгуғы бақлағы өлі, Аңшын тонды шон жиды. Өйті үйсін оқты клашы, Асхат Маймиров, Светлана Айтбаева. Қошеметтеріңіз, келіңіздер ортаға. Браво. Нотр-Дам де Пари. Жеңіс ханым, ұнады ма? Керемет, мен тіпті сөзім жоқ. Асхат мырза, мына көріністің өзін, сценарийін өзіңіз ойлаған сияқтысыз, иә, қойылымында.
Өте керемет көрініс, жақсы дуэт болды. Света ханым өзінің вокалдық шеберлігін көрсетті. Асхат Мырза өзінің актерлық шеберлігін көрсетті. Өте жақсы үйлесім болды. Әдемі бір керемет, бір мен әлемдік бір театрдың көрермен залында отқандай өзім сондай жақсы сезіндім. Сіздерге рахмет. Рахмет, Жеңіс ханым. Пікіріңізге Асхат Мырза, Светлана ханым, сіздерді осы әдемі махаббат тақырыбын сахна сыртында жалғастырыңыздар. Сәттілік тілейміз. Көрермендердің таңғалдырудан жалықпайтын бұл жұп Асхат Маймиров пен Светлана Айтбаева бүгінде тамсандырды. Шынымен қазақша емес, орысша емес, тіпті ағылшынша емес, француз тілінде ән шырқады қымбатты көрермендер. Сол сөйтіп барынша қошеметке лайық деп білеміз. Жанында басты жанкүйері, ерекше жанкүйер қолдайтын азамат қасымызда. Сізге ұнады ма? Енді жаман болмаған сияқты негізінде халық. Өздерінен сұрап білейік. Енді Асхат Мырза, айттыңыздар, Димаштың алдында бір есеп беріп жатқандай күй кешудемін деп. Есеп қалай, толғақталды ма? Оның айту қиын, әлінгі дейін толған тебіреніп тұрым. Спектакльді қойы бөлекте, онда өмір сүру мүлден басқаша нәрсе. Бірақ мен ойлаймын, сол Нотр-Дам де Паридегі квазимоданың жалпы ішкі жан дүниесі өзіме жақын болатын, сондықтан барымызша жеткізуге тырыстық. Мен ең алдымен бұл жерде Асхаттың үлкен еңбегін айтқым келеді. Себебі қасында мықты режиссер болса, кез келген кейіпкерді сомдауға болады екен. Әрі Асхат дәл осы Нотр-Дам де Париді біздің елімізге әкеліп, арнайы Парижде өзі режиссерлармен барлық авторлармен кездесіп, мюзиклдің, сондықтан әрі біз өзімізде сол қалада осы уақиға өткен ғибадатханада болғанбыз, бұл деген өте тарихи үлкен мәдени ескерткіш. Сондықтан егер біздің өнеріміз Асхаттың осындай керемет бір жақсы қойылымы сіздерге ұнаса, 7502 нөміріне 06 санына жіберіңіздер. 06 санына. Тамаша, мерси, рахмет.